Дәл қазір еліміздегі колонияларда 43 мыңнан астам адам жазасын өтеуде. Тек жыл басынан бері олардың 160-қа жуығы түрлі себептермен көз жұмған. Бұл былтырға қарағанда 22%-ға аз. Бас бостандығынан айырылғандардың 52%-ы түрлі жұмыстармен қамтылған. Жалпы елімізде 75 түзету мекемесі мен 18 тергеу изоляторы бар. Камералық қамау жүйесіне көшу үшін 16-17 абақты салу жоспарланып отыр. Мұндай бір нысанды салу құны 12 миллиард теңге. Министрлік өкілі сондай-ақ кеден комитетінің экс-төрағасы, экс-ішкі істер министрі Серік Баймағамбетовті абақтыда бәзбіреулер ұрып-соқты деген ақпаратқа қатысты сұраққа жауап берді. Бұл оқиға былтыр орын алған, ол кезде медициналық сараптама дене жарақатын болмағанын анықтаған. Бұл бойынша жаңа қылмыстық іс қозғаудан бас тартылған, қаулы шығарылған. Бірақ мынау мамыр айында бас прокуратураға арыз жазғандықтан ол қаулылар өзгертіліп, қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда тергеу жүргізіліп жатыр. А кешегі мынау бұқаралық ақпаратта барлық жазылып жатқан жағдайлар ол былтырғы іс-әрекеттердің бәрін қазір естігенде боп барлық жерде жария етіп жатыр.